Мемлекеттік сатып алулар кезіндегі заң бұзушылықтар, байқауларды жасырын өткізіп мүлікті өз құнынан арзанға сату. Бұл әділет министрлігі былтыр әшкерілеген былықтардың бір парасы ғана. Өткен жылды қорытындылап, алқа отырысын өткізген ведомствоның өз кемшіліктері де жоқ емес екен. Мәселен, сот орындаушылары істерді рет-ретімен емес, тиімді емес деп қарайды екен. Жіліктің майлы тұстарына таласатындар да аз емес. Әділет органдарын қадағалау үшін ашылған қоғамдық кеңес мүшелері соны анықтапты. Барлық істер автоматты түрде бөліну керек. Жаңағы қай адам кімге қандай іс келе түсетін белгісіз болу керек автоматтырылған жүйемен. Біз түсінгеніміз ол автоматтырылған жүйе сырттан өзгеріс жасап, ішіне кіріп, өздеріне керек адамдарға, өздеріне жақындарға өте тиімді істерді береді. Мысалы, тез арада ақша табуға болатын. Ал алимент сияқты қоғамға керек, бірақ іске асыру қиын мәселелер назардан тыс қалып тұрды.